2021 жылдың 7 желтоқсанында Жамбыл облысының полиция департаменті баспасөз қызметінің электрондық почтасына маңызды деген белгімен хабарлама келіп түсті. Хабарламада Жамбыл облысының Меркі ауылында жол айрықтарының жанындағы автомагистральдық қозғалыс бағыттары көрсетілген ақпараттық арка алдында ірі габаритті жүк көлігі тоқтап тұрған туралы айтылған. Аталған орынға патрульдік полицейлер жедел жетті. Патрульдік полиция қызметкерлерінің көмегімен бортында 36 тонналық катері бар ірі көлемді көлік құралы кері бұрылу үшін артқа 5 километр жүріп өтті.